Нөмір 641 есепте былай дейді. Солтүстік Қазақстан облысында әр тұрғынға 0,161 гектар орманнан келеді. Бұл бүкіл Қазақстан бойынша әр тұрғынға келетін орман бөлігінен 0,103 гектар артық. Қазақстанның әр тұрғына қанша гектар келеді? Артық дегенмен бұл жерде қоспаймыз, өйткені бұл деген, иә, бастаушысында да болатын жанама есеп. Мынау артық болып тұр. Ал керісінше әр тұрғынға қанша, бұдан кем болады демек. Сонда 0,161-ден азайтамыз 0,103-ті, иә? Ондық бөлшектерді азайтқанда және қосқанда үтірдің астына үтір түседі. Сонда 61-ден 3-ті азайтатын болсақ 58. Сонда әр тұрғынға 0,158 гектар орман келеді екен.